Енді өңір жаңалықтарымен жалғастырайық. Өндіріс тынысы қалай? Жамбыл облысының әкімі Ербол Қарашөкеев, Қазфосфат компаниясы минералды тыңайтқыштар өндіру зауытының жұмысымен танысты. Алпауыт компания ағымдағы жылдың қаңтар-шілде айларында жалпы сомасы 157 миллиард теңгені құрайтын өнім өндірген. Өндіріс ошағына барып қайтқан тілші сюжеті. Облыста өндіріс ұшағының 5 филиалы бар. Онда 6800-ден астам адам қызмет етеді. Қазфосфат серіктестігі өңірдегі жалпы өнім көлемінің 30%-дан астам үлесін қамтып отыр. Айта кету керек, 2022 жылғы өндіріс нысанында жылына 500 мың тонна амафос шығатын цех ашылып, минералды тыңайтқыштар өндірісінің жылдық қуаты 1 миллион тоннаға дейін артқан. Сейчас у вас получается филиал ашылады жатта, мамандарды осы жақтан даярлайтын боламыз. Жаңағы мұғалімдерді 20 адамды Ресейден оқытып жатырмыз. Дайында. Сіз айтсаңыз, жалақыңыз 2 жылда қанша көтерілді? Жалақы иә. Қанша? 2 есеге көтерілді. Жақсы. Жаңа өндіріс желісінің іске қосылуының арқасында тағы 500 жаңа жұмыс орны ашылды. Жаңадан қабылданған қызметкерлер тікелей өндіріс орнында кәсіптік оқудан өткен мамандар. Ербол Қарашөкеев зауыттың жаңа қондырғыларымен танысып, қызметкерлерімен тілдесті. Олардың айтуынша жалақы 20%-ға көтерілген. Сонымен қатар жұмысшыларды ыстық тамақпен қамту мәселесі де оң шешімін тапқан. Облысымыздағы қоғамдық қорларға, мүгедектер үйіне, балалар үйіне 170 миллион теңге көлемінде қазіргі уақытқа шейін көмек көрсеттік қайырымдылық бойынша. Және де осы тоже компаниямыздың тарихында алғашқы рет мынау Қаратау қаласында бұл 21-ші жылы 72 пәтерлі үйді күрделі жөндеуден өткізіп, өзіміздің жұмысшыларға тегін таратып бердік. Сондай ақ Ербол Қарашөкеев Қазфосфат басшыларымен кездесу өткізіп, экологиялық қауіпсіздікті қамтамасыз ету және химия өнеркәсібін одан әрі дамыту бизнестің әлеуметтік жауапкершілігіне қатысты мәселелерді талқылады. Жиында аймақ басшысы Қазфосфаттың облысқа салатын инвестициясының 5 жылдық жоспарын әзірлеуді тапсырды. Шерхан Мұратбекұлы, Ғалымжан Есенбаев, Айқын Ақпарат.